Алда облыстық жарыс келе жатыр. Сонда чемпион болып, республикаға баруға әрқайсының мүмкіндігің бар. Ол үшін не істеу керек? Тренировкадан қалмау керек. Еңбектеніп осында тер төгу керек. Түсінікті ма? Короче, жігіттер, батал құлағанша істеп тастаңдар. Ей! Сен не көшеде жүрсің бе, а? Бұл спорт! Жеңілемін! Осының бәріне өзің кінәлісің, сука! Мен әнші болғым келеді. Ал сенің арманың қандай? Тренер менде потенциал бар дейді. Ертең олимпийский чемпион боласың дейді. Мен саған сенемін деді. Давай, до конца, до конца. Сіз де маған сеніңізші ма? Толтырдым өзімен бір жауапқа шешілмеген 29 проблема. Менде іште ой, бұны қыспалаймын нема. Сенің ішіндегі үйдегілерім біле ма? Күрес қатты ұнайтын сияқты ғой, иә? Екеуің чемпион болғым келеді. Чемпион. Түрін қара, чемпион. Дидар, сен биыл 11 сыныптасың ғой. Қайда түскелі жатсың? Медицинскийға дайындалып жатыр. О, жақсы ғой. Дұрыс, бір үйге бір дәрігер керек. Е, мен сені түсінбеймін. Не ойың бар? Е, күрес саған не береді? Жарайды. Чемпион болды делік. Қайда іштің? Е, аяқ асты пробный болып қой. Сосын не істейсің? Ана темір медальдарыңмен асырайсың ба бізді? Е, жауап берсеңші. Мен мектепті негізі қызылға бітіргенмін. Оқуға түсейін деп жүргенде әкем қайтыс болды. Әйтпесе дәрігер болам деген ғой. Енді менің орныма ұлым дәрігер болады. Дәрігер болғым келмей! Қада, вот, міне, осылай! Жіберме! Давай, осылай істе! Сука, блядь! Ей, сука, езі. Қайда пробный? Мына жақта жарыс болып жатқанда. Кел! Басымды айырып жіберейін ба? Желтый карточканы көтіге тықпайды, деймін ба? Күреспейсің ба? Дұрыстап күрес!